Армысыздар, қадірлі телекөрермендер, эфирде жарты сағат Жанарбекпен бағдарламасы. Бүгін біздің студиямыздың қонағы қазақтың көрнекті жазушысы, мемлекеттік сыйлықтардың лауреаты Роза Мұқанова. Роза қажығалымқызы, бүгін студиямызға қош келдіңіз. Қош көрдік. Ең бірінші, ұлт әдебиетіміздің ауызы, еліміздің ақсақалы, әкім ағамыздың Алақуалы көңіл күй осы күндерде қалай деп сұхбатымызды содан бастасақ, еркін сұхбат қой бұл енді. Жақсы. Әдетте ағаларыңнан бастайсыңдар ғой. Рахмет. Жақсы, жақсы, шүкір. Аллаға шүкір. Енді әкім Тарази дейтін кешегі біздің алыптар әдебиетінің көшінде болған, бүгінде міне ұлт әдебиетіміздің абысына балаңа үлкен ақсақалымыз болған соң, сол үйді үлкен нота насыр етінде, екімірде үлкен қазақтың көрнекті қаламгері, ұлт әдебиетінің бар мен жоғын түгелдеп, өзіңіз шәкірт тәрбиелеп, театр саласында болсын, проза саласында болсын, үлкен өміріміздің белестерін араласып келе жатырсыз. Ұлт әдебиетінің бір тәуелсіздік дәуіріндегі бір жаңадан қалыптасу сәттері жатыр осы, жастардың бойындағы жазушылыққа, әдебиетке деген ынтызарлық сізді қалай әсер етеді? Күнделікті көз алдыңызда шәкірттеріңіз отырып, қоғамда жастармен жұмыс істейсіз жалпы. Бір кезде есіңізде ме, біздің осы мынау үлкен композиторларымыз, әншілеріміз елге барып, елден талантты, елдің арасынан талантты балаларды іздеп, соларды алып келіп, солардың барлығы бір үлкен өнердің майталман қайраткерлері болып шықты. Сонда елдің арасынан іздеп Жүсіпбек Елебековтер өзің жақсы білесің. Осы Қайрат бай осыныптарды, Жәнібек Кәрменовтерді, өнердің үлкен тұлғаларын. Сондай сол үрдіс қазір қалып бара жатыр. Ал бірақ қазір енді әрине мектептен кейін келеді. Қазір біздің қазақ әдебиетінің көркем тілін түсінуден қалып бара жатқан бір буын келе жатыр қазір. Кейде біздің классиктардың шығармаларын оқыған кезде түсінбей. Ол ешқандай бір күрделі сөйлем емес, бір көнерген сөз емес, бірақ осындай бір алшақтықты байқаймын. Бұл енді жақсы ма? Жаман деп айта алмаймын. Бірақ қазір жазушылардың өзінде түсінікті жазса деген, неге түсінікті жазбайды деген пікірлерді естіп қалам. Түсінікті деп айтып отырғаны оның көше тіліменен, ауыз екі сөзбен деген мағынада айтып отыр. Ал көркем әдебиеттің тілі өзіңіз білесіз, көркем әдебиеттің тілі сурет, көркем әдебиеттің тілі әуен, одан айырылу, онда суреткерлік қайда қалады. Онда образы қайда қалады, мысалы әдебиеттегі. Осындай бір тұстар болады әрі. Кешегі біздің қазақ әдебиеттің негізгі тірек көзі болып саналған бұл әуезіптің тілі, ұлт әдебиеттің классикалық тілі. Біз осыдан түбегейлі қазір осы айырылып бара жатырмыз, соңғы үлгілері осы Әбіш Кекілбаевтар, әкім Таразилер секілді әсер қалдырып кетеді. Қазір енді жақсы шығармалар жазылып жатыр. Жалаң, қысқа, нұсқа, кешегі салалас сабақта сөйлемдер қысқарды. Енді бұл заманның бәлкім талап тілегі шығар. Бәлкім бұл әлем әдебиетінде де болып жатқан құбылыс шығар. Иә, мысалы Памұқты оқып отырсаңыз тіпті өте қарапайым ғой тіл деген. Бірақ біздің неғұрлым ұлттың құнды дүниесінен, тілінен, өнерінен, біздің құндылықтарымыздан қол үзіп кету ол бір белгілі бір ұрпақ одан бір адыра қалатындай көрінеді маған. Тілді мен мысалы көптеген сарапшы ретінде қатысып отырам, көптеген қолжазбаларды оқисың ғой енді. Драматургия болсын, проза болсын, сондай кезде бір жаның рахаттанып, айызың қанып, шөлін ғанып, шіркін ай деп бір қанатыңды кенге жай алмай қаласында бір тепек деген сондай бір тым қарапайым бір тілмен жазылған кезде ол көркем әдебиеттің құндылығын өз тілінде ғой. Тілінде. Мысалы театрда да сол. Ол әрине театрда мысалы суреттеп отырып алмайсың. Бірақ репликаңның өзінде сенің тіліңнің құнары өзегі көрініп тұру керек.
Өйткені актерлардың өздері айтады, шіркін айт, өзіміздің тілдің көркемдігін сағынамыз біз дейді. Қазір біз актерлардың өзінің тілі келмейтін жағдайға кетіп бара жатыр. Өйткені көркем әдебиетті біріншіден біздің заманымыздағыдай оқу жоқ. Бір ақпарат тіл пайда бола бастады, телеграфты тіл пайда бола бастады мысалы үшін. Менше бұл да бізге ойланатын мәселелер. Бұл енді қалай болған күнде де соңғы бір 15-20 жылда 90 жылдар айтқан ұлт әдебиеті жойылып, түбегейлі түгесіліп бара жатыр дегеннің кішкене орны толып келе жатқан секілді. Енді деп поэзияда проза ілгерілеушілік бар. Бірақ мына кенже қалың қараған драматургия саласы бұған да қазір тамырына қан жүгіре бастады. Сіз театрға жиі барасыз, жастармен жиі жұмыс істейсіз. Осы драматургияның беталысы туралы кішкене енді оның тіліне қатысты әрине мәселелер бар, ал бірақ жалпы ішкі, жалпы кухниясында оның сюжеттері бар, жаңағы өзіне тиісті компоненттері бар, қоғамды, заманды беру, сахнадағы актермен байланысы осы туралы бір кеңірек айтып бересіз бе осы бүгінгі театрдың келбеті туралы жалпы? Менше театрларда қазір бір ең өзекті нәрсе бар. Ол көркемдік жетекшілердің қабілетінің заманға сай болмай тұрғандығы. Бұл барлық әлем театрларыменен, әлемге әйгілі режиссерлерменен өте тығыз байланыста болуымыз керек. Біз көшкен елдің соңында қалғандай отыратын жайымыз жоқ қазір. Жақсы, мысалы, талантты драматургтердің шығармасына неге біз қорқақтаймыз, неге шақырмаймыз? Мысалы, Айнұр Көкбасарова деген біздің жақсы продюсеріміз бар, көркемдік жетекші болды опера балет театрына. Менше осындай жастарға бір мүмкіндік беру керек. Оның мына танымал режиссерлермен байланысы, танымал композиторлармен байланысы, хореографтармен байланысы, мына сценографистермен байланысы, осының бәрі маған сол жұмыс істеу тәсілін айтты. Біздің театрға осындай бір бір серпіліс, жаңа бір серпін керек. Біз сол баяғыдағы жаңағы көркемдік жетекшілердің рөлімен отырмыз. Бізде көркемдік жетекші деген ол актер болмау керек. Ол көркемдік жетекшінің образын ойнамау керек ол. Ол кәдімгі заманына сай менеджер болу керек. Өнер байланысын үдетуіміз керек. Мына өңірлерге шыққанда, облыстарға шыққанда театрларға бірінші уақытты шығарып театрына барам. Облыстың енді Алматы, Астана деген бастан театрға жиі барамыз. Бірақ көп жағдайда репертуарлық жұтаңдық байқалады. Бұл енді мамандармен де сөйлескен кезде материалдың жоқтығы дегенді жиі айтады. Сосын жаңа аудармаларға, немесе тарихи туындыларға соған лашыратын секілді, бірақ соңғы кездерде сіз байқасаңыз, бір 2,5-3 сағатта қойылатын бір қойылымдар пайда болды. Бұл бір әлемдік театрда болып жатқан жаңалықтар дейді. Бірнеше үне барып мен бақылап қарадым. Жалпы осыған сіздің көзқарасты білуге бола ма? Бұл біздің әлемдік театрдың мейлі болсын, қазақ театрында бір жаңалық деп бақылау қабылдауға бола ма жалпы осында? Иә, қазір біз бұнда тағы бір айтатын нәрсе, бізде Құдайға шүкіршілік қазақтың әдебиеті бар. Қазақтың әдебиеті әлем әдебиетінен ешқандай кем емес, әлем әдебиетінің деңгейінде көтеріліп алған қазақ әдебиеті. Бірақ өкінішке орай біздің кино режиссерлер, біздің театр режиссерлері ұлт әдебиетінен алыс, ұлт әдебиетін оқымайды, фольклорымызды да білмейді. Сосын кейін барады да репертуардағы бұрынғы қойылған қайталауларға барып орнады. Немесе мынау халықаралық фестивальдердегі классикалық дүниелерге адаптация жасаған режиссерлардың жолын көреді, әдісін, тәсілін көреді де соны алып келеді де өздері бұзып, мысалы Шекспирдің жазып кеткен дүниесін не соған түзету енгізіп тырнақшаның ішінде. Чехов дұрыс жазбаған екен деп өзі дұрыс жазып, мысалы үшін, немесе біздің фольклорымызды осындай бір бұралаң, қисық қыңыр жолдарға салуға әуес. Бұл жаңалық емес. Бұл жаңалық емес. Жаңалық қандай кезде пайда болады? Жаңалық жас драматургты тап,
бір кезде болады атабай талып мен театрға алып кел. Мысалы мен ешқашанда драматург болам деген ойымда болған жоқ. Бізге біз режиссерлар, кино режиссерлар оқу арқылы келеді. Мысалы болады деген, болады атабай деген оқып отырды ол. Өте ізденгіш режиссер болды. Феномен болды ғой. Ізденісі оқысының шан теңізі болды. Өңкөріс жасаған 90-шы жылдар ел театрдан ашқан кезде қоғамды театрға жинады. Иә, қазір мүмкіндік мол. Қазір жасаңдар деп атыр. Керемет тамаша. Қазір облыстық театрлар салынып атыр. Мемлекет басшысы анаугүні Тахауи Ахтанов атындағы жаңағы Ақтөбедегі театрда болып қайтты. Біздің Қалибек Қуанышев атындағы театрға келді. Театрдың ғимараттары қандай, театрлардың мүмкіндігі қандай. Енді театрды рухани байытатын дүние, ол репертуар, ол драматургтың, режиссердің жұмысы. Барлық мүмкіндік бар, сол мүмкіндікті пайдалану керек бізге қазір. Енді осы режиссерлардың бұлай қарасаңыз, бір режиссерлардың мектебі қалыптасқан секілді әсер қалдырады. Бір қарасаңыз, жағы бір түшінде дүние таппайсыз, бірақ соңғы буынына жасырын режиссерлардың қатарында осы Қырғызстаннан келіп Қазақстанда жұмыс істеп жүрген ұлан сәкәт бар дейтін азамат бар. Өзіміздің Фархат Молдағалиев дейтін бір кезеңдерде сол Болат Атабаевтан кейін осы Қайрат Жөлтісі көрбектер қалай шықса, ақырын-ақырын бір жақсы таланттар шоғыр келе жатыр. Өңірлерде де бар. Бірақ осы азаматтарға жағы өнердің өзінің бір бюрократиялық бір бөлестері бар ғой. Соны алып тастап, жастарға жұмыс істеуге мүмкіндіктер жасау керек. Театрдың басшылығы бар, ұйымдастырушылары бар, актерлары бар, менеджерлері бар. Келіп, бізге осы халық күтіп отыр, үлкен шығармалар ұсыну керек. Өйткені біз қазір қайтадан сол ескілік үрдіске кеттік, жаңалық болмай тұр біздің. Театрда да осы төңіректе театр сыны дейтін адамды жоқ секілді, әлде сіз байқайсыз осындай дүниелер театрдың сыны дейтін бір кезеңдерде жақсы жолға қойылған, бір өзінің көркемдік кеңестері бар секілді еді қазір. Театрға өзі материалдар қалай жолданады өзі жалпы? Театр қазір өзінің ішкі кухнясының ішінде, өзінің сорпасында өзі қайнап отырды. Өзімен өзі оны қайнап жатқан ешкім көріп те жатқан жоқ. Театрда бұрын көркемдік кеңес деген болды, мысалы Әуезов театрында. Сонда Әуезов театрында оның ішінде мықты актер апаларымыз, ағаларымыз отырды. Мысалы Асқар Сүлейменов отырды. Енді бұл қараңыз, бұлар деген классиктер, иә? Сырттан әкім ағаңды шақырып отырды, мысалы киноға да солай. Көркемдік кеңес деген ол бір театрдың өзінің ішіндегі жұмыс істеп жүрген адамдар емес. Олар директорына жалтақтайды, директор мына шығарманы қолдап шығыңдар десе бәрі ләппай тақсыр болады. Дәл қазіргі жағдайда мысалы тура осындай. Көркемдік жетекшілігіне жалтақтап, қабағына қарап, қай режиссерді шақырам десе бәрі иә соны. Олай болмау керек, сырттан келу керек, театр сыншы кісі келу керек. Әшірбек Сығайлар отырды, Ахметжан Қадыровтар отырды, Бағыбек Құндақбаевтар отырды мысалы үшін. Тас талқан қылып прогонды көреді де, прогонға шыққан дүниені жапқызып тастай, бітті, жоқ болады. Ал театр сыншылары мына жері деген нәрселерін жаңағындай жөндеп, қайтардан прогон жасап, қайтардан қойып, пісіріп, қайтардан шығарып отырды мысалы. Сондай үлкен шығармалар болды Мәмбетовтің кезінде де. Ал енді қазіргі жағдайда өте бір қиын, жаңа сіз дұрыс айтып отырсыз, бюрократия бар. Ал театрда бюрократия болғаннан кейін, ол шығармашылық ортада сондай болғаннан кейін, ол кетті десеңізші, ол келмейтін жаққа. Сондықтан көркемдік кеңес ешкімге бағынбайтын, өздері көркемдік кеңес жасау керек. Роза Қажығалымқызы, мына өңірлерде үлкен орталықтарда белгілі бір тарихи тұлғаларға жағып, театр тарландарына қатысты үлкен театр фестивальдар өтіп жатады. Кейбіреуіне қатысасыз, кейбіреуін сырттай бақылап жүресіз, осы театр фестивальдарына қатысты ойыңызды білуге бола ма? Жалпы сол өткені дұрыс, өте жақсы жиі өтіп жатады. Рахымжан Отарбаевтың театр фестивалі, Әзірбайжан Мәмбетовтің, осы астаналарда, Алматыда, өңірлерде өтіп жатады. Бұл осы театр фестивалі жалпы біздің театр өнеріне не береді? Актерларға не береді, жалпы осы біздің руханиет әлеміне не береді, жаға бұл әділетті өте ме жалпы, әділетті бағалана ма, сіз бақылайсыз осыны? Негізі конкурстар болсын, мына үлкен қаражат бөлінген конкурстар болсын, әдеби конкурстар болсын, үлкен қаражат бөлінетін фестивальдер болсын,
үлкен қаражат бөлінетін кино фестивальдер болсын. Ол жерде өздерінің адамдары болады. Мынау алу керек, мынау сөйту керек, аймақтық бөлініс, бір рулық жүзді, бір сондай нәрседен шыға алмай, сондай бір шыңырауға кетіп жатқанын көрген кезде әрине өкінішті. Бірақ ондай мен ондай бірде бір театр фестиваліне қатысқан емеспін драматург ретінде. Мені қойыңыз, менің алдымда тұрған Дулат Исабеков тұр. Менің алдымдағы үлкен драматург ағаларым тұр, иә? Әкім таразилер мысалы кезінде ешбір фестивальдер ол кісілерді қатыстырған жоқ. Себебі әділін кім айтады, ақиқатты кім сөйлейді, одан гөрі кішкене бармақ басты, көз қысты, сондай дүниелер кетіп атады. Қай жерде мол қаражат бар, сол жерде шыбын шіркей жүреді енді. Мынау біздің енді еліміздің мәдениет саясатының негізгі локомотиві саналатын бұл мәдениет ақпарат министрлігі үлкен ұлттық жаңа сыйлықтар жасап жатыр. Ол жерде үлкен қаржылар беріліп жатыр. Осы нәрсенің жаңа буынды бағалауда, олардың лайықты еңбегін бағалауда, қаржылай қолдауда мемлекет саясат, президенттің саясаты алдыңғы кезекте. Осы нәрседе дұрыс комиссия жасақталған кезде мен де соңғы уақыттарда байқаймын, әлеуметтік желілерде артта берісті болып жатады. Бұл енді жалпы әлемдік тенденцияда бар құбылыс шығар, бірақ қандай бәйге болса да негізінен сол сорылып шыққан азаматтар ұлттың әдебиетіне, ұлттың өнеріне қызмет етеді ғой жалпы. Сондықтан жаңағы сіздің айтқан жаңағы театр өнеріне сондай шын таланттардың қатысуы, солардың озып шыққаны қоғамға қажет, қоғам бәрін бақылап отыр. Енді сіздің өзіңіздің жеке үлкен шығармашылығыңызға келсек, көптеген дүниелер бердіңіз, театрда да абыройлы шығармалар ұсындыңыз. Енді қазірде осы өзіңіздің жеке жазу столыңызда алдағы уақытта бәлкім сахнаға, бәлкім кітап сипатында бір үлкен дүние күтіп тұр ма ел халықты, оқырманды бір қуантатын жоба жоспарыңыз бар ма таяу мүддетте? Мен Бопай ханымнан кейін, Бопай ханым жүріп жатқанына 3 жыл болады, аншлагпен жақсы жүріп жатыр. Одан беріде бір екі әңгіме бітірдім прозадан. Ал үлкен дүние жазу үшін бізде үлкен дүниеге біріншіден уақыт керек, иә? Жағдай керек болғанда сен зерттеуің керек. Мысалы, сен қаншама дүниені Бір абзат жазу үшін сен қаншама кітаптарды оқып шығуың керек, қаншама тарихи деректерді салыстырып шығуың керек. Сенің бір репликаңның өзі сенің ана қаншама дүниелерді қарап шыққаныңнан хабардар беріп тұру керек оқырманғашы. Соншама уақытың кетеді. Ол тіпті ғұмырын арнаған үлкен әйгілі шығармалар бар әлем әдебиетінде, иә? Бізде осы жағын бағалау. Бағалау жоқ. Бағалау дегенде, мысал үшін, қаламақына алыңыз, сыйақына алыңыз, мысал үшін. Қазір енді президенттің қолдауыменен көптеген конкурстар өтіп атыр. Мысалы, қараңыз, Дарабоз 2 жыл болды, иә? 2-ші жыл берді былтыр. Қаншама шығармалар келеді. Дарабоз ба, Айбоз? Айбоз, иә? Иә. Керемет, үлкен қаражат. 5 миллион теңге бөлініп отыр. Мысалы, сонда қараңыз, 10 беттік әңгіме жазған адамда 5 миллион алады, 60 беттік роман жазған адамда 5 миллион алады. Жалпы осындай қаражат бөлініп отыр, мүмкіндік бар. Осындай кезде дөңгелек үстел ұйымдастырып, қалай болады, қалай беріледі, ақылдасып, сондай шешім шығару керек болып жатады. Кейде мен анау конкурстарда оқып отырған кезде бізде қазір әдебиетте мына дилетанттық бағыт басым. Өйткені енді осы уақытқа келгенге дейін тоқығаның бар ғой. Сонда кейбір сюжеттерді қазақландырып жазып шығып, сосын содан 5 миллион алу деген енді әлгі аңқа өлінше осындай біздің қалам ұстап жүрген қыз бен жігіттердің бұған өте әділетпен серге қарау керек. Мүмкін ол оқып отырған кезде ол шығармаған ұнаған шығар.
ол сол шығармадай шығарма жазсам деген шығар. Бірақ көшіру міндет емес. Бұл енді әдебиет сынының бізде кенжелеп тұрғаны, әлі күнге дейін сол барлық жанрлар ептеп атқа мініп келе жатыр, бірақ осы әдеби сын бізге көшкілеспей қойды. Бұл туралы жазылып та, айтылып та келе жатыр. Енді сіз барлық еліміздің ішіндегі ұлт әдебиетінде, театр өнерінде сергек қарап бақылап жүрсіз. Сонымен қатар енді мына алыс жақын шетелдермен де әріптестеріңізбен байланысыңыз бар ма? Жалпы мынау халықаралық деңгейде алыс жақын туылды, түрік мемлекеттері болсын, басқа славян тектес елдер болсын, ресей болсын, сол елдің әдеби ағымына бақылау отырасыз ба? Сізді қазір сол елдің бір көбейіңізде нақты мынандай бағыттар болып жатыр деп айтылатын бір пікірлеріңіз бар ма? Осы тұрғыда мен бір нені бас айтқым келеді. Мына рухани жаңғыру деген бағдарлама болды ғой. Сол бағдарламада кәдімгі мынау әлемге белгілі кәсіби аудармашылар жұмылдырылды. Шетелдік аудармашылар жұмылдырылды да біздің қазақ әдебиетін аударды. Соның ішінде біраз жастар да кірді, классиктерден бастап. Негізінен тәуелсіздік кезіндегі әдебиет кірді оған. Сол маған бір үлкен жол ашты. Себебі ол 6 тілге аударылды. Біріккен ұлттар ұйымының 6 тіліне аударылды. Сондағы бір әңгімені оқыған адам, мысалы, былтыр Германиядан келді маған әдебиет зерттеушісі. Соны оқып, соны өзінің қаражатына іздеп келді осында. Мені фолиант арқылы іздеп тапты. Оқырман ба, ол да қаламгер ме? Жоқ, ол оқырман емес, қаламгер емес, ол әдебиет зерттеушісі. Әдебиет зерттеушісі. Сондағы оның айтқаны, мысалы, неміс, иә. Сол ғалым ол кісі, әдебиетші ғалым. Сонда айтады, мысалы үшін, мынау Семей полигонына байланысты, біз документалды фильмдерден, деректі фильмдерден анау саңырау құлақ болып атылған атом бомбасын соны көреміз дейді. Ал әңгімеде мысалы оның ешқайсысы ол көрініс бермейді дейді. Мұнда адамның ішкі жан дүниесі, адамның қасіреті, сол маңайдағы адамдардың қасиеті, адамзаттың басындағы трагедия, мынау соғыс, мынау бір аз ұлттарды жою үрдісі осы соншалық әсер еткендікте мен сізді іздедім дейді. Іздеп сол фолиант арқылы келіп, іздеп тауып сөйтті. Сонда қараңыз, сонан кейін мына Филипп Риго деген француз аудармашысы. Мен әлем әдебиетінде мына қазақ әдебиетінің, мынандай қазақ әдебиетінің бар екенін, мынандай қазақтың жазушыларының бар екені маған өте қызық болды. Енді қарасаңыз, біз осы қазір аударма мәселесін белгілі жазушыларымызды аудару мәселесі жолға қойылмай тұр. Әлемге жол ашу үшін біздің талантты деген ақындарымызды, жазушыларымызды біз қаражат аямауымыз керек, біз кәсіби аудармашылармен жұмыс істеуіміз керек. Сондықтан біз өнердегі болсын, мықты режиссерларымызды, актерларымызды, талантты ақындарымызды, жазушыларымызды мемлекеттің бір өзінің бір мүддесі, мемлекет мүддеге ену керек деп ойлаймын. Жалпы әдеби ортада бір селт еткен бір жақсы шығарма шықса, міндетті түрде жаңағы ол мақталады да, ол датталады да, ол сынға да ұшырайды. Соны соған әділін айтатын үлкен сын жаңағы жоқ деп отырмыз ғой. Сын керек. Сынның қазіргі жағдайы қандай бізде? Сынның жағдайы да бізде жаңағы аймақтық ауруларға ұшыраған. Сол аймақтан шыққан жазушыны ғана мақтау. Немесе сол біздің тақырыбымыз еді, ол тақырыпта нең бар деген сөздер болды. Мысалы, мен Бопай ханым жазып, Бопай ханым мынаны елет сатылатынан ең көп көрермен жинаған шығарма болды, мысалы үшін. Міне үшінші жылға дейін өте аншылықпен жүріп жатыр. Ол біздің тақырыпты, сіз неге ол тақырып жазасыз? Ол фариза біздің тақырып, оны сіз неге жазасыз? Сіздің қандай хақыңыз бар дейді? Бұл осындай мүгедектік сана, осындай сын, әркімнің аузына келгенін айтатын сын, бұл әрине біздің әдебиетті жетілдірмейді. Біздің әдебиетті жетімедеді бұндай дүниелер. Сондықтан сын керек, бізге аударма керек. Өзекті мәселені қозғап кеттіңіз, мына шығармашылық ортадағы зиялы қауымның жауапкершілігі.
Сіз қалай ойлайсыз, жалпы біздің ұлттық интеллигенция дәл осы күндерде тәуелсіздіктің біз 30 жылын кедерін артқы кезеңге бір тастап, жаңа бір кезең дәуірді бастап жатқан кезде ұлттың көшін бастауға тиісті шығармашылық интеллигенцияның негізгі міндеті не болу керек деп есептейсіз жалпы? Біздің интеллигенция жасанды емес, шын мәнінде мемлекетшіл тұлға болу керек. Бір кездегіден бар, бізде бөліну, сосын бізде мынау жаңағы қандай керемет талантты, әдебиетке бір талантты өкіл келетін болса, мен ол одан да жаңағы өзіміздің елдің, өзіміздің ауылдың баласын сөйтпейміз ба? Соны қоймаймыз ба деген. Біз өзімізден біреуді жасайық та, өзімізден жасауымыз керек қой деген бір үрініс. Бұл енді ол бәлкім бұл қазақта өте дамып кеткен, бірақ басқа халықтарда да болған шығар, себебі кімнің айтатыны бар. Белла Ахмадулинаның бір айтқаны бар. Әдебиет деген бар. Әдебиеттің маңайында литературный шайка дегендер болады деп. Бізде әдебиет бар. Әрине, ол әдебиет, біздің әдебиет. Бірақ жаңағындай жасанды жасау, жасанды итермелеу, жасанды біреудің қол шоқпары болу, жасанды біреудің шашпауын жасанды түрде көтеру, бұл біздің бізде кешірілмейтін нәрсе. Әсіресе біздің зиялы қауымға, зиялы қауымның ішінде жазушыларға бұл кешірілмейтін нәрсе. Бұл өте ауыр нәрсе. Оның зардабы ауыр. Қарапайым халық, әсіресе жастар, оның соның енді танып үлгерген қоғамға енді ғана көзін тырнап ашып көшкілесіп баратқан жастар өте қиын уақыттарды өз арқа сүйер тұлғалар іздейді. Біздің әсіресе қазақ халқында өз әлімсақтан қалыптасқан ахуал. Бірақ осы кейінгі уақыттарда біздің сол ақсақалдардың институтының немесе ұлттық интеллигенцияның сондай бір өзінің миссиясы байқалмайды. Тобырлар бастап кетіп жатыр көп жағдайда біздің. Демек, ұлттың интеллигенциясының сенімі қалмай кетті. Сенбей қалды. Сенім жоғалған жерде әртүрлі бір айтақтар, саяси топтар бұлар белең ала бастайды. Жүйін сөз айта бастасаң, адалын айта бастасаң, ақиқатын айта бастасаң, сенім жаңаға мойныңа су құйып айдап жіберуге дайын тұрады. Бұның өзі бір бізге жаңағы енді бір айтыла беретін көп сөздің бір ретінде айтқым келмейді. Бірақ бізге мемлекет басшысы нені ұсынып отыр, қалай болу керек отыр. Әрбір деңгейден кейін қазір біз ұлтты тәрбиелеуіміз керек, зиялы қауым. Ұлтты тәрбиелеуіміз керек. Біз бәрі жер керемет жақсы, ең жаман, ең қор біздің ел сияқты көрінетті. Бірақ шын мәнінде шығып қараңыз. Шетелге біздер шығамыз, шетелде балаларымыз бар. Оқып жүрген, жұмыс істеп жүрген, қызмет етіп жүрген. Сонда елге келген кезде айтады, біздің елдің қазіргі жасап отырған саясаты, қазіргі жасап отырған, халыққа жасап отырған мүмкіндігі бұл алға жылжу өте басым деп. Рахмет, Роза апай, жаңағы ұлттық әдебиет үшін ғана емес, ұлттың ертеңіне деген сеніміңіз үшін үмітті от ешқашан сөнбесін. Біз үлкен бір жолға түскен, жаңаруға бет алған елміз. Жаңа жолға қадам басқан жағдайда әртүрлі кедергілер тап болады. Осы жолда мемлекеттің басшысының қоғамдық тілегінде ретінде ұлттық интеллигенцияда жалпы халықта осы тура жолды бастап, ел іші даудан, жер шеті жаудан бүтін болып, қазақ өзінің діттеген тәуелсіздіктің, нақ мемлекеттіліктің шырқау биігіне шығады деген сеніммен осы бағдарламаны аяқтағымыз келеді. Студиямызға келіп ақтарылып айтқан ниетіңізге рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен біздің бағдарламамыз өзінің мәресіне жетті. Бүгін біздің студиямызда қонақта болған қазақтың аса көрнекті қаламгері, мемлекеттік сыйлықтың лауреаты Роза Мұқанова. Келесіде амандықта, саулықта жолыққанша.